Қазақстан Ресеймен арадағы байланысты үзбейді. Қасым Жомарт Тоқаевтың Петербургтегі өткен экономикалық форумда сөйлеген сөзі екі мемлекет арасында салқындық пайда болды дегенді білдірмесе керек. Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының мамандары бұған бек сенімді. Олар қазір қауіп Орталық Азия мемлекеттерінен келуі мүмкін екенін жасырмады. Мәселен, осыдан 20 жыл бұрын Ауғанстанда бір ғана содырлар тобы болса, қазір олардың саны 6-дан асқан. Сол себепті осы аймақтағы елдер үшін геосаяси және геоэкономикалық сын-қатерлер өзекті болып отыр. Олар халықаралық терроризм, көші-қон және азық-түлік қауіпсіздігі мәселелерін кейінге қалдыруға болмайды дейді. Қазақстан әлі де көп векторлы саясат ұстана бермек. Ресейге байланып қалғанымыз рас, бірақ қазір балама жол қарастырып жатырмыз дегенді айтты. Алыстай бастадық деп айту қиын шығар, бірақ та дегенмен біз өз позициямызды анық айтатындай, айқындайтындай, яғни сондай дәрежедеміз қазір. Яғни біз егер де Ресейдің жүргізіп жатқан саясатымен келіспейтін болсақ, әрине біз оны өзіміздің мемлекеттік ұлттық мүдде тұрғысынан айқын айта аламыз. Бұл біздің өзіміздің тәуелсіз егемен мемлекет екендігімізді көрсетеді.